мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев словакия премьер министрі роберт фиццеға жасалған қастандыққа қатысты пікір білдірді президент бұл террорлық әрекетті қатаң айыптайтын және мұндайға мүлде жол беруге болмайтын мәлімдеді мемлекет басшысы қазақстан мен словакияны ұзақ жылғы достық пен өзара тиімді тымақтастық қатынастар байланыстырады бұл бағытта роберт фицце елеулі рөл атқарды дей отыра премьер министрдің тезірек сауғып кетуіне тілектес білдірді